Түркістан облысында ағын су мәселесін шешіп, егістік алқаптарды тиімді суландыру бағытында басымдылық беріліп келеді. Осыған сәйкес, тек биылғы жылдың өзінде бірқатар каналдар күрделі жөндеуден өтуде. Айталық Сарағаш ауданындағы Сұрым каналында дәл қазірде қарқынды құрылыс жүріп жатса, бұл жобаны жүзеге асырушы облыстық ауыл шаруашылығы басқармасына қарасты Тұран су мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны болып табылады. Ең бастысы, осы жұмыстардың нәтижесінде аграрлы аудан бойынша 369 гектар жердің су алу мүмкіншілігі артып, жаңадан 30 гектар жер айналымға қосылмақ. Түркістан облыстық ауыл шаруашылығы басқармасына қарасты Трансу шаруашылығы жүргізу құқығындағы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны өз құзыреті шегіндегі тиісті жұмыстарды жоғары деңгейде жүзеге асырып келеді. Яғни аграрлы салаға бейім аймақ шаруаларының ағын суға деген қажеттіліктерін қамтамасыз ете отырып, каналдар мен су өткізгіштер тазарту, орташа және күрделі жөндеуден өткізу жұмыстарын жүзеге асырады. Міне осындай маңызды міндет жүктелген мекемеде жалпы саны 85 қызметкер жұмыс жасайды. 2020 жылы Кентау, Ордабасы аудандарындағы Арыс, Түркістан және Қараспа магистралды каналдарынан таралатын иесіз жекеменшік қараусыз қалған 97 ішкі каналдарда Трансу мекемесінің меншігіне берілген. Нәтижесінде мекеме мамандары мен техникалары нағосы ішкі су өткізгіштері арқылы шаруалардың егістіктерін тиімді суландырулары үшін қызмет етуде. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының қолдауы нәтижесінде Трансу мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны биыл Сарағаш ауданындағы Сұрым каналын күрделі жөндеуден өткізу жұмыстарында қолға алған. Бүгінде мекеме мамандары ауа райының қолайсыздығына қарамастан, тиісті құрылысқа заманауи технологияларды пайдалана отырып, шаруалар игілігі үшін іске асып жатқан жобаға бар мүмкіндіктерін жұмылдыруда. Яғни қазіргі таңда 15-ші пикеттен бастап арнаның көлбеуіне бетон құйылып, негізгі жұмыстардың басым бөлігі аяқталған. Ал бұл құрылысқа мекеме тарапынан 30 маман мен 15 шақты техника жұмылдырылған. 300 гектардан асық жер бар осы каналда. Ағын сумен қамтамасыз етеді осы канал. Бүгінгі таңда осы жерлердің бәріне теплицалар егіліп, өте тиімді пайдаланып жатыр. Осы Сұрым каналына суды мына Зақ деген мынау мемлекетаралық каналдан су аламыз. Зақтың өзі Шыршықтан келеді, Өзбекстаннан келеді. Қанша қиыншылықпен келген сулар мына көп жылдардан бері осы каналда су ысырабы өте көп. Сондықтан осы каналдың жер арналы канал еді. Мына әйтеуір біздің жаңағы областной әкімшілік, мына аудан әкімшілігінің жәрдеміменен биыл осы каналды бетондап, бетонмен қаптау жұмыстары басталды. Мына әзір жұмыстың басында тұрмыз. Жұмыстары жаман емес, сапалы жұмыс атқарылып жатыр, жалғастырып келе жатыр. Биыл осыны биыл арымаса ендігі жылы көктемге шейін осы каналдың бетонмен қаптау жұмыстарын бітіреміз деп отыр. Біздің ауылына келіп мынау су менің істеп жатқан жігіттерге өте рахмет. Алла разы болсын біз кісілерге. Мынау су жақсы деп жатыр қазір. Осыны өкімет бөліп мынау жаңа жерде облыс әкімшілігі Шүкеев мырза жаңағы бөліп осы ақшаларды мынандай нәрселерді істетіп жатқан өте жақсы. Мынау су тазарып та қалды, атасына рахмет. Осы кісілер келгелі бері басы қасында қарап бүйтіп көріп жүріп, рахмет, Алла разы болсын. Істеген качестволары өте тамаша. Барлық жерде істегенде аккуратно адамдармен сөйлескендер ем, мәмілелер ем өте тамаша. Біреуге қатты сөйлемейді, барлық істеп жатқандары өте тамаша. Алла разы болсын бұл кісілерге. Барлық жерге құлақтарды қойды, жаңағы шлюздарды қойды. Қаласа сіз ашасыз, қанша су керек сізге ағады, қанша су керек шоғып қоясыз. Облыс әкіміне де рахмет, ауыл шаруашылық басқармасына да рахмет. Осынша тірлік істеп, осынша халық үшін бұл. Ол жердегі мынау жағалауда тұрғанның бәрі осы мынау агарод егіп, осы суман егіншілік істеп, бәрін бала шағасын бағып жатқан осы
мына судың арқасында. Мына өзімде аре крестьянский хозяйствам бар. Служды қойып, аккуратно бәрін істеп беріп атыр. Баратын жеріңізде апарып бер деген жерге шейін апарып беріп, болды ма көкеде бір жақсылығымызды алып кетіп атыр бәрі. Рахмет бұл кісілерге. Сұрым каналындағы күрделі жөндеу жұмыстарына сәйкес бүгінгі күнге дейін жалпы ұзындығы 5,5 шақырымды құрайтын арнаның 2 шақырымын бетондау жұмыстары аяқталған. Сонымен бірге қашыртқы құбырлы өткел бас құрылымның күрделі жөндеу жұмыстары да аяқталып отыр. Ең басты Сарағаш ауданындағы аталмыш маңызды каналды жөндеу жұмыстарының нәтижесінде суармалы егіс алқабының көлемі артып, өнімділік көлемі де ұлғая түспек. Мәселен, Нұсан құрылысы аяқталған соң аймақта 369 гектар егістік жердің су алу мүмкіншілігі жақсарып, қосымша 30 гектар жер айналымға қосылады деп күтіліп отыр. Мына біздің мемлекетіміздің қазіргі істеліп жатқан жұмыстары әсіресе ауылға өте маңызы үлкен мәселелер жасалып жатыр. Біздің мына Жонарық ауылымызда Қапланбек әкімшілігіне қарасты мына Жонарық ауылының егін суғаратын суларын 5,5 километрді биыл мына Трансу мемлекеттік кәсіпорны келіп істеп жатқанына міне бір айдай уақыт болды. Егер биыл бітіріп тастаймыз деген уәделер бар. Негізінде Жонарық елді мекенін тұрғынымыз, біз ауызсуымыз осы канал арқылы туып өскелі бір осы каналдың арқасында су ішіп келатқан адамдармыз, сол ләзі болса осы істеп жатқан жігіттердің бәріне рахмет, алғысымыз көп. Жоғарыдан беріп жатқан бұйрықтардың арқасында осындай нәрселер болып жатқан екен. Бұған бізге беріп жатқан жәрдемдеріңіз үшін үлкен рахмет. Осы бетондаудың арқасында осы елді мекенді сумен қамтамасыз ету жақсарды. 30-40% пайдалы әсер коэффициенті жақсарды. Өнімдерді өндіру жақсы жолға қойылып отыр. 5,5 километр каналды бетондау жұмыстарын көктемде бітіруге атсалысамыз. Трансу мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнының өндірістік техникалық базасы Ордабасы ауданына қарасты Төрткүл ауылдық округінде орналасқан. Жалпы аумағы 1,2 гектарды құрайтын бұл база 2020 жылдың қаңтар айында мекеме меншігіне алынып, ғимараттарға толықтай ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілген. Сондай-ақ мекеменің өз күшімен электр желілері жаңартылып, трансформатор, бейнебақылау қондырғылары орнатылған. Бүгінде өндірістік база техникаларды жөндейтін барлық заманауи токар, фрезер, бұрғылау станоктары мен престеу қондырғысымен қамтылса, оған қосымша электр газы мен дәнекерлеу аппараттары, жанар жағармай құю қондырғылары да орнатылған. Яғни сала мамандарының жұмыс жасауларына тиісті жағдайлар қарастырылған. Ал басты Трансу мекемесінің мақсаты аймақтағы суармалы жерлердің жағдайын реттеу. Себебі егістікті тиімді суландыру арқылы азық-түлік өндірісі дамиды, агроөнеркәсіп кешенінің экспорттық әлеуеті артады. Абай Марф, Абылай Айдарбеков, Айға қоғамдық телеарнасы.